Сәлеметсіздер ме, студенттер? Компьютерлік графика бойынша біздің сабағымыздың тақырыбы дыбысты және суретті фильмге импорттау. Бірінші, флешқа сыртқы медиафайлдарды жүктегенде, файлдар Library панеліне түседі. Сол түскен медиафайлдардың керегін жылжыту арқылы қолдана береміз. Кадр сахнасына қоя аламыз. Ол үшін файл менюна барып, импорттау. Яғни импорттаудың бірнеше опциялары бар. Бірінші Import to Stage – сахнаға импорттау, сыртқы файлдан фильмге көшіру. Ставка, яғни қою қызметін атқарады. Import to Library – кітапханаға импорттау, сыртқы файлды кітапханаға импорттайды. Содан кейін фильмнің керекті жеріне кітапхана панелінен жылжыту арқылы қоюға болады. Open External Library – бұл таңдау кез келген флеш файлының, яғни FLA форматында, кітапханасын ашуға және оның активтерін пайдалануға мүмкіндік береді. Import Video. Видео импорттайтын диалогтық терезені ашады. Диалогтық терезедегі әрекеттерді орындау арқылы біз видеоны импорттай аламыз. Енді бұл жерде біз Import to Library-ге өтеміз. Ашылған диалогтық терезеден керекті суреттерді аудиофайлды таңдап алайық. Яғни импорттаймыз. Қояндарды алайық, күнді алайық, және бір аудиофайлды импорттаймыз. Міне, бізге керекті файлдар импортталды. Ол міне Library панеліне орналасты. Енді біз суреттерді сахнаға қою үшін тағы да бір қабат құрайық. Мына бірінші қабатқа қоянның суретін әкеліп орналастырайық. Оның атауын қоян деп өзгертейік. Келесі қабатқа күннің суретін әкеліп орналастырайық. Қабаттың атауын күн деп өзгертеміз. Келесі міне қоян деген қабатта біздің қоянымыз орналасқан, күн деген қабатта күн орналасқан. Енді қазір қоян барлық кадрда көрініп тұратындай және шамалы уақыттан кейін барып күн шығып, күн шығатындай етіп кадрларды кілттік өріске айналдырайық. Ол үшін міне қоян орналасқан кадрды кілттік етіп аламыз. Insert keyframe. Сөйтемізді осы қабатты жүзге әкеліп, жүз. Орналастырдық. Енді біздің күніміз орналасқан қабатты 15-40-тан бастап шығатындай етейік. Кәне ойнатып көрейік. Бізде қоян көрініп тұр. Немі енді так, күнді ұзақ уақыт созылатында етейік. Яғни соңына дейін қояндар көрсе, қояндармен бірге көрініп тұрсын. Енді осы кішкене қадырға әуенді қойып көрейік. Ол әуенді қою үшін жаңа қабат құрамыз. Жаңа қабаттың атауын әуен деп берейік. Бұл әуен, яғни екі қабаттан да жоғары орналасуы керек, яғни барлығының үстінде орналасуы керек. Енді біз әуенді қалай жүктейміз? Оны Library панеліне барып, міне керекті әуенді сахнаға қоя саламыз. Ол автоматты түрде бізге берілген кадрдың бойына орналасады. Енді ойнатып көрейік. Міне, біздің музыка әуені орындалып тұр, яғни сурет импортталды, суреттің үстінен біз әуенді импорттадық.
Яғни бұл әуен тоқтағанға дейін ойналады. Я, әуен өзінің уақытына дейін ғана ойнатылды. Егер де сізге қысқа керекті болса, оны арнай бағдарламалар арқылы қырқып, орналастыруыңызға болады. Енді үйге тапсырма. Анимацияға әуенді импорттау. Қосымша материалдарға сілтеме сіздерге тапсырмада көрсетілетін болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.